Аймағымызда жыр мұра жобасы жүзеге асырылуда. Бұл рухани жаңғыру бағдарламасы аясында жыраулық дәстүрді кеңінен насихаттауға игі ықпал жасаған бастама. Аталмыш жоба негізінде облыстық мәдениет басқармасының ұйымдастыруымен біздің түсіруші топ әрбір аудан елді мекендерді аралап жыр көмбенің қайнарын таспалап қайтты. Жыр жалауын желбіретіп, жүз шайырды құндақтаған қасиетті Қармақшы топырағы. Бұл өлке кезінде сырдың даңқын жырмен асырғаны әмбеге аян. Бүгінде сол алтын арқа үзілген жоқ. Әр ауылда жыр үйірмелері жұмыс жасап, жүздеген бала дәстүрлі өнердің тұнығынан нәр алуда. Мәселен, бір ғана Тұрмағанбет ауылында Жиенбай, Тасберген, Көшеней секілді шайырлардың үйірмесі бар. Жыр мұра жобасы осы байыпты бастамаға дем беріп, өнер сабақтастығын жалғастыруға меңзейді. Жыр мұра бағдарламасының ашылғаны бұл кейінгі жастарға бір үлкен бір серпін беретіндей, осы жыраулық өнерді, дәстүрлі өнерді, сүлейлердің жолын жалғауды, әрмен қарай алға жастарды бағыттауға арналған бірден бір өте кезінде уақытында ашылып тұрған бағдарлама. Сондықтан осы бағдарламаның аясында талай шәкірттер шығып, сырдың өнерін, қасиетті жырын жалғастыратын шәкірттер шыға береді. Әлбетте, сырелі жырелі дегенде қорқыттай ұзан абыз өнген өлкедегі шайырлар мектебі ойға оралады. Десек те бұл бір жақты түсінік. Әр ауданның өзіндік өрнегі бар. Шиеліге барсаңыз Нартайдың, Жаңақорған жағында Манаптай Марғасқаның үлгі ізі сайрап жатыр. Тек зерттеп зерделенуі кемшінді. Жыр мұра жобасы осы олқылықтың орын толтыруға негізделген. Айдынды Арал өңірінен бастап, мінекей бүгін Қарт Қаратаудың етегіндегі бүкіл дәстүрлі өнерді дәріптеп жүрген біздің жыр терме үйірмелері, қобыз үйірмелерінің жұмыстары түгел қамтылып, осы үйірмелерде дәріс алып жатқан біздің балапан өнерпаздарымыздың өнерлері дәріптеліп, қазіргі таңда үлкен осындай жобаның аясында ауқымды жұмыстар атқарылып жатыр. Әрине, сыр елінде алғаш рет қолға алынған жобаның ауқымы кең, мақсаты мазмұнды. Халық арасында ұмытылып бара жатқан жыр термелерді, мақам саздарды, күйлерді қайта жаңғыртып, келешек ұрпаққа табыстауды көздейді. Түп нәтиже жыр әлемінде жас жаңа есімдерді шығару. Аталмыш жоба аясында ұлттық өнердің мәртебесін асырып, байрағын биіктетіп жүрген бірқатар жыршы жыраулар жас талапкерлерге шеберлік дәрісін өткізді. Мұнда баланың қарым-қабілеті бақыланып, мақамды меңгеруінен бастап, әр сөздің ұғынықты айтылуына дейін бағыт беріледі. Дауысты қолтып, ортасындағы мелизмасы бар, басқасы бар, ондайды келтіре беруге болады. Бірақ негізгі сүйегі бар ғой. Сол сүйектің айналасында. Айта кету керек, бұл шеберлік классы бұрын соңды республикада ешқандай жерде қолға алынған жоқ. Әрине, енді жоғарғы оқу орындарында шеберлік класстар бар, ал енді осы үлкен көлемде, бір облыстың көлемінде осы жыраулық дәстүрді, ақындық дәстүрді қолға алайық деген ниет осы біздің облысымыздың еншісіне тиіп тұр. Осы жоба негізінде 4 ауданнан жыр мектебін, ал облыс бойынша 14 қобыз үйірмесін ашу жоспарланған. Бұл бағыттағы жұмыс басталып та кетті. Айта кетейік, өнер сапары барысында таспаланған жыр мұра күнделігі жуырда біздің арнадан көпшілікке жол тартпақ. Елжас Әбділда, Ахан Әлиев, Тосқан Сәтбай, Қызылорда телеарнасы.